Назарларыңызда бірінші қарағанда телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Қайрат Айдашев армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қазақстанда алғаш рет велоспорттан Азия чемпионаты өтпек. Огромная честь для нас, для Казахстана, в частности, для Қарағанды. Бұрын 250 теңгені құраған оқу ақысы биылдан бастап тағы да шарықтады. Но я так думаю, что государство будет выделять гранты, и пусть тот, у кого есть знания и есть большое стремление к труду и к учебе, пусть дерзает и поступает на грант. Қала әкімі Мейрам Смағұлов өнер қызметкерлерін қабылдады. Қазақстанда алғаш рет велоспорттан Азия чемпионаты өтпек. Әлемнің 29 елінен 300 спортшы атсалысатын жарыс дәл Кеншілер шаһарында орын алып отыр. Осыған орай облыс әкімдігінде Азия велоспорт конфедерациясының бас хатшысы Бу Чойдың қатысуымен брифинг өтті. Бокс, самбо, зілтемір көтеру секілді спорттың қайтыры болмасын, еліміздің туын көкке желбіретіп, намысын қорғаған спортшылар жетерлік. Жазғы олимпиада ойындарындағы алғашқы алтынды қорымызға енгізгенде осы велоспорт майталманы Александр Винокуров болатын. Ал Азия чемпионатының дәл Қазақстанда өтуі үлкен құрмет. 34-ші рет өткізіліп отырған жарысқа биыл рекорд орнатылып, әлемнің 29 елінен 300-ге тарта спортшы бағын сынамақ. Огромная честь для нас, для Казахстана, в частности, для Қарағанды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың стратегиясының арқасында жеткен жетістігімізге арқау боларды осы жарыс алаңындағы спортшылар. Сондықтан да біз үшін Азия чемпионатының елімізде өту үлкен жауапкершілік. Енді спортшылар ойдағыдай атсалса дейміз. 29 елдің спортшыларының басы 27 мамыр күні қосылады. Жазғы олимпиада ойындарының чемпионы Александр Винокуровтың отанында өтуіде кездейсоқ болмаса керек. Шаһарымыздың тас жолдары велоспорт жарысына әбден дайындығы да оның сапасының жоғары екенін дәлелдеуде. Аталмыш брифингте Азия велоспорт конфедерациясының бас хатшысы Бу Чой өз сөзін осылайша тізбектеді. Дәл қазіргі Қарағандының ауарайы өте қолайлы, тым ыстық немесе тым суық емес, ұлғалды болып отыр. Ол велоспортшыларға көп көмегін тигізетін анық. Ал тас жолдары болса, жарыс алаңына әбден дайын. Менің елге деген алғысым шексіз. Баршаға ұнайды деп ойлаймын. Алдағы айтулы додаға дайындықтарға тоқталған облыс әкімінің орынбасары Ғабит Мұхамбетов қонақтарды жақсы күтіп, іс-шараны жоғары деңгейде жүргізуді талап етті. Гүлназия Мейірханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық мәслихаттың тұрақты комиссиясы өткізген отырыста өзекті мәселелер талқыланды. Жиын барысында өңіріміздің экологиясы мен кәсіпкерлікті дамыту шаралары қарастырылды. Халық қалаулыларының сұрақтарына сала басшылары мен облыс және жергілікті әкімшілік қызметкерлері жауап берді. Облыстық әкімшілікте облыс мәслихатының өнеркәсіп, орта және шағын бизнесті дамыту, аграрлық мәселелер және экология жөніндегі тұрақты комиссияның отырысы болып өтті. Жиын аймағымыздағы бизнес жол картасы 2020 бағдарламасының жүзеге асу барысын талқылаумен басталды. Кәсіпкерлік саласы мамандарының айтуынша, өңірімізде жалпы 331 жобаға қолдау көрсетіліп, 2013 жылы 69 жоба мемлекеттік бағдарлама аясында жүзеге асқан. На реализацию программы было выделено 2,429 миллиона тенге. 2013 жылы аталмыш бағдарламаны дамытуға 2 миллиард 29 миллион тенге. Бағдарламаның бірінші-үшінші бағыттарына 2 миллиард 320 миллион тенге бөлінді. 2013 жылы бағдарламаның жобалары толықтай жүзеге асты деуге болады. Қарағандыда республика бойынша бизнес жол картасы 2020 бағдарламасы қалыпты жүргізілуде. Алайда басқа өңірге қарағанда жасыл экономикаға арналған жобалар жоқтың қасы, немесе кәсіпкерлерге тиімсіз болғандықтан төменгі деңгейде ғана жүргізілуде. Қарағандының экологиясы сын көтермейтіндей дәрежеде қалып келеді. Бүгінде Қарағандыда алғаш пилоттық жоба қолға алынды. Қоқыс өңдейтін зауыт әзірге Алматыда, Астанада салынуда. Бізде де аталмыш зауыттың жобасы қарастырылып, министрлікпен келісе отырып, тиісті мекемелермен және кәсіпкерлермен бірлесіп іске асырамыз деп ойлаймын. Мен Саранға бара жатқанда үнемі көремін, ол жерде қоқыс үйіліп жатыр. Халықты түтінмен уламас үшін оны таңертең ерте жағады. Бізде Германиядағыдай шағын үйінді емес, тұсастай үлкен аумақ. Сондықтан оған бөлінетін 7 миллион теңге аздық етеді. Қаланың айналасы толған зауыт фабрика, сондықтан да олар елімізде Қарағанды лас қалалардың бірі саналуда. Теміртау Балқаш қалаларында кәсіпорындардың экологияға кері әсері облыстағы экологиялық мәселенің 60% құрайды. Ондағы улы газдар мен ауыр металдардың ауаға тарауы үйреншікті жағдайға айналып кеткен. Қоқыс өңдейтін зауыттың жұмысы баяу жүргізілуде. ArcelorMittal, Теміртау және басқа да компаниялардың экологиялық талаптарды ескеріп жатқан шамалы. Ал Шет ауданындағы Ақшатау кентінде тіпті шахталардан шығатын улы газдардың көбеюіне байланысты халықты басқа елді
мекендерге көшіргеннен өзге амалда қалмаған. Ол совет уақытында мен өткенде деп айттым, үлкен істер жүргізілген. Содан бері қазір ол қайтадан одан да жаман болып кетті. Өйткені шахтаның ішіне жаңа су көтеріліп, бүкіл газдың бәрі жоғары қарай шығарып жатыр. Ол жерді даже, наверное, облысында шамасы кем дейтін шығар. Оған республикалық көшеді керек. Өйткені оның жұмысы көп. Облыстағы 213 полигонның бар жоғы, оның ғана жобалық және рұқсаттамалық құжаты бар. Балқаш, Нұра өзендері есепсіз ластануда. Облыстағы 42 мыңнан астам гектардың 10 мың гектарынан астамы ғана қалпына келтірілген. Қарағайлы кентіндегі өндіріс сақтау қоймалары залалсыздандырылмаған. Лас сулар жиналатын кәріз құбырларының 80-90% тозған. Ал қаланың ішіндегі теміржол вокзалының вагондар тоқтайтын орындарында өндірістік зауыттардың айналасы кендері алынған шахталардың қауіптілігі бәрі де қарағандылықтарды алаңдатуда. Қазақымыз Шұбаркөл барлық кәсіпорындар өз аумағын тазалайды. Дегенмен бұл қала болғандықтан мұнда халық тұрады. Осы халықты тазалыққа жұмылдыру қажет. Бізде халық тазалыққа әлі дейін құрайлы қарайды. Сіздермен біздер болып, бұл мәселені бірлесіп шешуіміз қажет. Қазақстандағы тазалық мәселесінде өзекті дүниелердің бірі барлық қоқыс бір жәшікке салынады да, оны қайтадан жеке-жеке жинау қиындыққа түседі. Қоқыс өңдейтін зауыт саларда экономикалық, экологиялық талаптардың бәрі ескерілуі тиіс дейді халық қалаулылары. Депутаттар мен әкімшілік қызметкерлер және сала мамандары келісе отырып, аталған шаруаларды бірлесе шешуге келісіп тарасты. Жәнібек Нарып, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Бұрын 250 теңгені құраған оқу ақысы биылдан бастап тағы да шарықтады. Жоғарғы оқу орындарындағы ең төменгі білім бағасы бұдан бұлай 345 мың теңге болмақ. Арнамыздың түсірілім тобы қала тұрғындарының ойын біліп, осынша қаражатты балалар үшін төлеуге дайын ба екендіктерін білуге тырысты. Бір жыл үшін грантта оқитын студентке жоғарғы оқу орындары 345 мың теңге жұмсайды екен. Енді ақылы білім алатын оқушылардың төлемақысының ең арзаны осы бағаны құрамақ. Айта кетерлігі, биыл оқу орындарына 34165 грант бөлінсе, сырттай бөлімге 500 грант бөлінді. Оқу ақының қымбаттауына байланысты шаһар тұрғындарының ойы екіге бөлінді. Біреуі қолдаса, енді бірі қалтамыз көтермейді деген пікір білдірді. Конечно, дорого. Хорошо, кого такие богатенькие, средние такие, а вот такие, которые низкого заработки, семья большая, проще. Они туда не попадут. Это дорого, потому что не каждый сможет позволить себе это. Особенно если зарплата 60 тысяч тенге, да, то, конечно, я считаю, что это дороговато. Но я так думаю, что государство будет выделять гранты. И пусть тот, у кого есть знания и есть большое стремление к труду и к учебе, пусть дерзает и поступает на грант. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный.
Ал қала әкімі Мейрам Смағұлов өнер қызметкерлерін қабылдады. Мәдениет және өнер майталмандарының кәсіби мерекесіне орай сала мамандары алғыс хаттармен марапатталды. Шарада болып қайтқан тілші жалғастырады. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен 21 мамыр мәдениет және өнер қызметкерлері күні болып, күнтізбеге тағда бір айтулы мейрам қосылған болатын. Шығармашылық ұжымның ай оңынан туып атқарған істерімен сіңірген еңбектері еленді. Қала әкімі Мейрам Смағұлов талант иелерін мерекелерімен құттықтай отырып, алғыс хатпен қоса 100 000 теңгеден ақшалай сыйлық тарту етті. Кәсіби мерекесінің шыңдары Ұлттың ұлылығын дәріптеумен қатар, атадан балаға мирас болып келе жатқан өнер мен мәдениет елдігіміздің басты нышаны. Осындай қазынамызды өскелең ұрпаққа жеткізуде аянбай еңбек етіп келе жатқан қызметкерлер бүгінде жұмыстарының жемісін көріп отырғандарына қуанышты. Қала әкімдігіне де ризашылықтары шексіз. Бізді бүгін осы үлкен мерекемен құттықтап, өздерінің сыйлықтарын беріп жатыр. Мен бүгін міне ең жылдың үздік хореографы номинациясы бойынша марапатталдым. Осы қала әкімшілігіне өз алғысымызды білдіреміз. Бізді ұмытпай, осы біздің үлкен мерекемізде бізді осылай марапаттап жатқанына. Өйткені біз сахнаның артында жүреміз ғой ылғи да. Елдің барлығы демалған кезде мәдениет жұмыскерлері жұмыс істейді. Ал бүгінгі мерекеде біз бүгін демалып, сыйлықтарымызды алып, өте қуаныштымыз. Мәдениет және өнер қызметкерлері күні мерекесі ендігі кезекте жыл сайын аталып өтпек. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан жалғастырамыз. Жыл сайын ұйымдастырылатын жас жол инспекторларының слеті Қарқаралы ауданында өткізілді. Бұл додаға облысымыздың түкпір-түкпірінен жиналған 18 команда қатысып, Өскеменде өтетін республикалық жарыстың жолдамалары үшін таласты. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Бұл дүбірлі дода 15 жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Жарыста мектеп оқушылары 10 номинация бойынша бақтарын сынап, өзара кім мықтыны анықтады. Мектеп оқушылары арасынан Ақтоғай мен Нұра аудандарының жас жол сақшыларын өнерін ерекше атап өтуге болады. Соревнования. Среди нас здесь стоят победители районных соревнований. Победитель сегодняшних соревнований будет представлять нашу область. Уже буквально через месяц на республике. Аталмыш байқауда сапта жүрген нұралықтар бірінші орын алса, Шахтинск қаласының оқушылары ең үздік видеоролик жасағандар үшін жүлдеге қол жеткізді. Ақтоғайлықтар жол ережесін жақсы білетіндіктерін дәлелдеді. Жас жол инспекторлар слетінің жеңімпаздары Өскеменде өтетін ел біріншілігінде өнерін көрсетіп, облыс намысын қорғамақ. Талғат Қалиұлы, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы алғаш рет жыл әдіскерін анықтауда. Төрт кезеңнен тұратын байқауға 24 педагог атсалысып, бүгінде оның 8 іріктеліп отыр. Бәйтерек балабақшасында өткен конкурстың екінші кезеңіне Астанадан әріптестер келіп, баға берді. Мектепке дейінгі мекемелерге жетекшілік жасайтын әдіскерлер. Бала тәрбиесінде олардың біліктілігі мен кәсіби деңгейі маңызды. Сондықтан да аталмыш байқаудың оларға берері көп. Бұл сұранысқа сай интеллектуалды тұлға қалыптастыру жолындағы негізгі бағыттарды қамтитын шара дейді ұйымдастырушылар. Сайысқа 24 ұстаз қатысып отыр. Аймағымыздың ең мықты әдіскерін 4 кезең бойынша сынайтын көрінеді. Вообще должно выйти 50%, это уже на сегодняшний этап, на третий вышли 8 участников. Но уже на четвертый этап выйдут 4 участника. Оно пройдет, четвертый этап пройдет в форме круглого стола. Это дискуссия с привлечением педагогической общественности Карагандинской области. И мы должны выйти на статус методист-новатор.
У нас не будет первое, второе, третье место. У нас предполагается из этого конкурса вычленить методиста-новатора. Зияткер тұлғаны ұлтты қалыптастыру қоғамдағы ең көкейкесті мәселелердің бірі. Яғни, Қазақстанның стратегиялық мақсаты, мемлекеттік саясаттың басты бағыты. Педагогтардың шабытын, білімін анықтайтын байқауда Фарида Қылмырзаева Жезқазғанның намысын орғамақ. Шеберлік сабақтан үйренгенімен тәжірибе алмасқаным көп болды, дейді ұстаз. Шеберлік класы көптеген жаңа технологияларды үйренуге мүмкіндік берді. Мен осындай іс-шаралардың үнемі ұйымдастырылып тұрса екен деп, өзім сондай жаңағы осы ұйымдастырған, іс-шараны ұйымдастырған ұжымға тілек айтқым келеді. Ал әділқазылар қатарында Астана қаласы Мирас балабақшасының тәжірибелі әдіскері Бақтыгүл Ыдырысова да болды. Әдіскерлерді өзімнің әріптестерімді сынау өте қиын болды маған, бірақ дегенмен тек қана оларды сынау емес, өзіме алар нәрсемді көп болды. Өте жақсы бұл шара деп ойлаймын. Қарағанды облысының мектепке дейінгі мекемеге арнайы өткізіліп жатқан шаралары өте дұрыс, жақсы бағытта, қаншама жақсы білім. Здесь узнаваемые объекты, да? Тоғыз құмала, вот наши игрушки, матрешка там и так далее, да? Гүлнәзия Мирханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізмен қоштасамын, амандықта жүздескен шағайын.